Ассаламу алейкум, барша қазспорт арнасының көрермендері, барша олимпиада ойындарының телекөрермендері. Қытай астанасы Пекинде бүгін тағы да олимпиада ойындарының кезекті жарыс күні өтті. Бірнеше рекордтар тіркелді және әрине қазақстандық спортшыларды олимпиадада өз бақтарын сынады. Здравствуйте, уважаемые зрители! Мы традиционно подводим итоги сегодняшнего соревновательного дня в прямом эфире. Поговорим подробнее о выступлении наших биатлонистов, лыжников, конькобежцев и всех тех, кто представляет и отстаивает честь Казахстана на международной спортивной арене. Я бірнеше спортшымыз бүгін шаңғы спортында өнер көрсетті. Бұл жерде қыздар арасындағы бәсеке өте тартысты өтті, және ерлер арасында біздің отандастарымыз өз бақтарын сынады. Ендеше біздің спортшыларымыз қандай нәтиже көрсетті, бірге тамашалап алайық. Бейжіңдегі олимпиада ойындарында шаңғышы қыз-жігіттер спринтерлік қашықтыққа сынға түсті. Арулар арасында 4 қызымыз өнер көрсеткен. Олар Надежда Степашкина, Ангелина Шурыга, Ксения Шалыгина және Ирина Быкова. Жарыс жолына шыққан болатын. Бұл сында алдымен шаңғышылар іріктеу сындарынан өтеді. Одан озып шыққан 30 спортшы ары қарай жүлде жолындағы жарысты жалғастырады. Алайда біздің арулар бірінші іріктеуден өтпей қалды. 4 қызымыздың ішінде жақсы нәтиже көрсеткен Надежда Степашкина. Әсіресе көмбеге тақар тұста барын салған Надежданың тәжірибесі аздық етті. Болашағынан үміт күттіретін аруымыздан алдағы сындарда жақсы нәтиже күтеміз. Оның іріктеудегі көрсеткіші 51-ші орын. Ал Ангелина Шуруга 60-ші, Ксения Шалыгина мен Ирина Быковалар 67-ші және 68-ші сатыға тұрақтады. Достаточно тяжелая, сильная высокая высота, тяжело дышать, но... Жарыс жолы өте қиын, тау деңгейі де жоғары. Олимпиаданы енді ғана сезініп жатырмыз. Азулы қарсыластармен сынға түсудің өзі бір керемет. Қолымнан келгенін жасадым бүгін. Алдағы уақытта да аянып қалмаймын өз басым. Хороший результат. Будем стараться, главное, чтобы нас верили, поддерживали, но это очень помогает. Спасибо. Ал ерлер арасындағы сында қош жігітіміз өнер көрсеткен Виталий Кухкала мен Евгений Величко. Әйелдер арасындағы бәсеке сияқты бұларда қысқа қашықтықта іріктеуден өтті. Бірақ жерлестеріміз ширек финалға шыға алмай, жақсы нәтиже көрсеткен 30 шаңғышының қатарына енбей қалды. Бізге әлемдік талаптарды қанағаттандыратын жарыс жолдарына көбірек жаттығу керек. Ал біздің елімізде ондай жарыс жол жоқ. Әзірге деңгейіміз осы болып тұр. Бар күш-жігерімізді салдық. Алматыдағы тау деңгейі 10-ші сәйкес келмеді. Соңғы дайындықта Италияда пысықтадық. Сонда да спорттық бабымызға келе алмадық деп ойлаймын. Еш аянып қалмаймыз, күш-жігерімізді саламыз. Величко іріктеусінде 62-ші нәтиже көрсетсе, Пыққалы 66-ші сатыға тұрақтады. Енді шаңғышылар жарысы 10-ші ақпанда әйелдер арасындағы 10 шақырымдық қашықтықтағы бәсекелермен жалғасады. Я біз 10-ші ақпанда сынға түсетін шаңғышыларымызға сәттілік тілейміз. Және әрдайым біз жерлестеріміздің өнерін тамашылап, барынша қадағалап отырамыз. Және Пекинде біздің әріптесіміз жүр, Азат Қадырбекпенбіз күн сайын байланыстамыз. Және дәл бүгін пойызда келе жатқан кезде біздің чемпионымыз Владимир Смирновты кездестіріп қалды да, көрермендер үшін тамаша интервью сұхбат жазып алған еді. Ендеше чемпионымыздың Смирновтың олимпиада жайы ойын тыңдайық. Ендеше сөз кезегі әріптесімізде. Қоржына алтын жүлде салғанады. Дәл қазіргі сәтте жарыс орнына барар сәтте дәл осы танымал азаматпен сұхбаттасудың реті келді. Владимир Михайлович, белая олимпиада в Пекине началась. Казахстанские лыжники отбежали пару дистанций. На данный момент как вы оцениваете выступление наших спортсменов и что можете отметить? Я думаю, что выступление было неплохое. Вот. И женщины, и мужчины первую гонку отбежали. Хотя, конечно, результаты не блестят, то есть не в десятке, не в пятерке, тем более не в двадцатке, а сразу за двадцаткой около 40-х мест. И Пукало там также отметился. Вот, и девушки также. Поэтому я думаю, что сами по себе результаты они не радуют. Но примерно того же самого мы и ожидали от общих выступлений, потому что и Покупка мира, в принципе, результаты были в тридцатке или сразу за тридцаткой. Поэтому каких-то необычных случаев везения у нас не произошло. Но, с другой стороны, олимпиада только началась. Поэтому я думаю, что еще где-то кто-то отметится из ребят. Если брать и в учет те белые игры, которые прошли, на данный момент
и с чего нужно начать, и что нужно исправлять, чтобы улучшить наши результаты, именно результаты в лыжных гонках? Ну, перво-наперво нужно закончить Олимпийские игры, то есть они только начались, у нас еще впереди около 2 недель соревнований. И в лыжах, и в биатлоне, и в горных лыжах, и в коньках, и во фристайле у нас еще есть возможности соревноваться и показывать хорошие результаты. Поэтому возможности счастливого дня никто не исключал, они также еще есть. Вот, поэтому, может, где-то что-то и появится. Хотя, конечно, с небес просто так звезды не летают. Поэтому отсюда начинать не нужно. Нужно закончить, приехать домой и сделать очень хороший анализ вообще всех зимних видов спорта. Потому что я думаю, что у нас критическая ситуация не только в лыжных гонках. Она у нас очень плохая в биатлоне, очень плохая в горных лыжах, не очень хорошо радует и в коньках. Хотя эти виды спорта, они у нас всегда были развиты, они всегда у нас были большие, мощные, охватывали не только спортсменов, студентов и все те, кто занимается. Поэтому здесь у нас прекрасные возможности, и нужно начать только хорошо работать с самого начала. И вопрос от зрителей. Где сейчас живет наш чемпион и чем занимается Владимир Михайлович? Чемпион как жил, так и живет в Швеции. Я в 2014 году после работы в президентском профессиональном клубе вернулся в Швецию. Там семья у меня, там я живу, занимаюсь своим бизнесом. Удачи вам, спасибо за интервью, и будем болеть за наших. Құрметті көрермендер, олимпиада чемпионы Владимир Михайловичтың сұхбаты осындай болды. Арнайы Қазспорт арнасы үшін. После столь приятной и неожиданной встречи мы не могли уделить еще больше внимания лыжному спорту. Наш коллега Алишер Нурмагомед в очередной раз отправился и устроил знакомство с новым для себя, в первую очередь, видом спорта. Это лыжный спорт. И, собственно, об этом и будет следующий сюжет. Евгения Величко, Виталий Пухало, Ирина Быкова, Надежда Степашкина, Шалыгина Ксения, Шурыга Ангелина, а также Тюленева Валерия. Именно эти спортсмены поедут защищать честь страны по лыжным гонкам на Олимпийских играх в Пекине. Ну а более подробно о лыжных гонках нам расскажет мастер спорта международного класса Марк Старосин. Расскажите, пожалуйста, сколько вообще дистанций существует в этом виде спорта? Добрый вечер. Ну, смотрите, на самом деле дистанций много, но основные такие официальные, допустим, как сейчас будут на Олимпийских играх, это 6 дистанций, 2 эстафеты, марафонская дистанция, гонка с переобуванием, скиатлон, спринтер и классическая гонка до 15 километров. Спасибо. А существует 2 техники в лыжных гонках. Это классика и коньковый ход. Скажите, а на всех этих дистанциях можно поочередно чередовать эти 2 техники? Смотрите, предварительно каждая гонка уже запланирована, каким стилем она будет проходить. То есть есть программа. Стараются немножко усреднять, так скажем, то есть, чтобы примерно половина гонок проходила одним стилем, половина гонок другим стилем. Ну и, конечно, если гонка у нас проводится классическим стилем, и вы вдруг решите на ней пройти коньком, то вас просто-напросто дисквалифицируют, и ваш результат не будет засчитан. Лыжные гонки – это сложный технический вид спорта, полный грации и зрелищности. Отечественные лыжные гонки имеют богатую историю. И это не пустые слова, ведь единственная золотая медаль зимних Олимпийских игр, завоеванных Казахстаном, принадлежит лыжнику Владимиру Смирнову. Лыжные гонки – это вообще медальемкий вид спорта. Так, на Олимпиаде в Лиллехаммере Смирнов завоевал помимо золота еще и 2 серебряные медали. Всего же этот именитый спортсмен выиграл 7 олимпийских наград. Но не только хорошо поставленная техника – залог успеха в этом виде спорта. Правильно напрофиненные лыжи также играют важную роль. Никита, расскажите о секретах этого дела. Что вы сейчас будете делать? Сейчас мы будем готовить лыжи на скольжение. То есть сегодня у нас минус 10 градусов, и мы готовим его парафином под соответствующую погоду. Сами лыжи у нас делятся
на различные варианты по структурам и по видам, то есть на всякую погоду, то есть на старый трансформированный снег, на новый и так далее. То есть это прям целая наука у нас на сегодняшний день. Потом, после того, как мы проплавили парафин, мы даем парафину остыть. То есть лыжа остывает, и мы этот парафин будем потом снимать. На собственном опыте знаю, что лыжные гонки – это сложный технический вид спорта. В нем задействованы все группы мышц. И, несмотря на это, ему все возрасты покорны. Здесь, на лыжероллерной трассе в столице, катают и маленькие дети, и люди в возрасте. Лыжному спорту мы уделили достаточно внимания. Давайте плавно перейдем к одному из самых популярных среди зимних видов спорта – биатлону. И, конечно, речь должна пойти о выступлении наших спортсменов, в частности, Александр Мухин и Владислав Киреев. Уже выступили на Олимпиаде, об этом подробнее расскажет наш специальный корреспондент. Азат Хадырбек сейчас находится в Пекине. Биатлоннан Қазақстанның ерлер құрамасы бүгін 20 шақырымға жекелей жарыста жүлдеге таласты. Александр Мухин 12-ші болып сөреден жарыс жолына шықса, Владислав Киреев 40-ші болып бәсекеге араласты. Жасанды қар мен таулы аймақта орналасқан трассаның ерекшеліктері барлық спортшылар үшін үлкен сынаққа айналғаны сөзсіз. Дәл осы жарыс жолына лезде бой үйретіп, 4-1 ату аймағында мүлт кетпеген Владислав Киреев арнамызға берген сұхбатында бұл нәтижеге көңілі толатындығын жеткізді. Уақыт көрсеткішімен үздік 25 биатлоншының тізіміне іліккен шелесіміз жарыс жеңімпазынан 3:41.8 қалып қойды. На всех четырех рубежах были нули. Это первое за всю мою карьеру. Гонка с четырьмя рубежами, где я сделал ноль. На сегодня спасибо нашей всей разбригаде, лыжи работали очень хорошо, ну и выступлением я доволен. Жасанды қарда, бәсеке барысында спортшылар мен команда өкілдер үшін аздаған қиындық туғызған. Снег, конечно, здесь ну, такой туповатый, что лыжи местами совсем прям, ну не это дело не в смазке и не в лыжах, а только в снегу. Ну а так, в принципе, адаптировались ко всему, высота здесь... Ну, довольно-таки большая, но рабочая. Все было хорошо. Ал Александр Мухин бұл жолы жанкүйерлерін жарқын өнермен қуанта алмады. Тұңғыш олимпиадасында бақ сынаған отандасымыз ату аймақтарында 4 мәрте қателесті. Мухин үздік көрсеткіштен 6:13 қалып қойды. Жерлестеріміз енді спринт бәсекесінде барын салмақ. 20 шақырымға жекелей жарыста бұл күні Франция елінің өкілі Квентин Филион Майлетке тең келер ешкім болмады. Ату аймақтарында білгенінен жаңылмаған ол 48:47.4 нәтижесімен мәре сызығын кесті. Сюрпризов было сегодня достаточно. В частности, выделим, конечно, 3-е место Йоханнеса Бё, олимпийский чемпион. Здесь не сумел отстоять свое золото. Но и есть те самые удивительные моменты, которые случились здесь. Мы поговорим больше о казахстанцах. Поговорим вместе с главным тренером Республики Казахстан по биатлону Максатом Шарановым. Максат, нам нужно обсудить. Поговорить, во-первых, о Кирееве. Да? Владислав достаточно хорошо прошел дистанцию. 25-е место. По итогу, можно ли было рассчитывать на еще более хорошее выступление? Выступление, учитывая тот факт, что не допустил ни одного промаха Владислав. Спасибо. Во-первых, Владислав, он юниор на данный момент. Он еще молодой. Это его вообще первое выступление на Олимпийских играх. Можно даже сказать, он на взрослом чемпионате мира он всего лишь раз выступал, еще будущим юношем. А то, что он сегодня показал безупречную стрельбу, это на официальных стартах, это его лучшая стрельба. Он первый раз стрелял ноль. То есть, опять, для вас это было каким-то удивительным фактом? Это не то, что удивительно. Мы к этому шли, но у него не получалось на официальных соревнованиях. Понимаете, да? Да, конечно. На этапах Кубка мира и так далее, на чемпионате мира. У него всегда вот был вот один штраф. Вот. Тут он уже
преодолел вот этот порог. То есть он уже вышел на свой уровень еще выше. То есть на максимум он отработал стрельбу. А по поводу хода, я считаю, вот его отставание на данный момент, это все, что он показал, это лучший результат. Ну, 3 минуты 41 секунды. Три минуты 41 секунда. Там мы подробнее, да, детально не пошли. Это не посмотрели, потому что он мог бы проиграть. Я еще сам не успел проанализировать. Мог бы во время стрельбы минуту проиграть. Понимаете, с учетом того, что он очень быстро у нас стреляет, он очень быстрый стрелок у нас. Я так думаю, вот на данный момент его ходом 3 минуты на 20 километров, я считаю, это нормально. Я, как понимаю, очень позитивные эмоции вы переживаете в тот момент, когда оцениваете выступление как раз-таки Владислава Киреева. 25-е место. То есть изначально на что вы рассчитывали, когда отправлялся Владислав на эту Олимпиаду? Вообще, в целом, команда, когда отправлялась, мы всегда готовились, готовимся и мотивируем всех, и спортсмены, и тренера. Мы все к этому идем, чтобы показать лучший результат, спортсмен на что способен. Но двадцатку войти, это для нас должен был быть, двадцатку войти, это для нас как планом. Понимаете, там, вот сейчас 25-е место Киреева в индивидуальной гонке, я думаю, он достоин этого. Он... К отметке 16,9 километров как раз-таки Владислав шел 21-м. Это уже дальше, к финишу ближе. Вот отставание опять с ходом. Ну, не то чтобы какие-то проблемы, но, наверное, не та скорость, которая позволила бы ему ворваться в топ-20. 25-е место по итогу у Владислава. Он еще мог бы выступать по юниорам, да, я как понимаю? На данный момент он не имеет права выступать на юниорском чемпионате мира, который пройдет после Олимпийских игр. Вы имеет право. Собираетесь отправить туда? Или все, теперь только этапы Кубка мира, Владислав по-взрослому будет готовиться к следующей Олимпиаде, не, мы... вообще здесь раскрыться? Конечно, конечно, мы собирались и собираемся, но на данный момент у нас есть такие другие вопросы, которые визы, потому что у нас Олимпийские игры, мы цель делали, чтобы он поехал на Олимпийские игры, он буквально за 15 дней до Олимпиады, до оглашения списков, то есть по биатлону, Международным союзом биатлонистам, он себе заработал квоту, вторую квоту по мужчинам. Вот. А для того, чтобы поехать на юниор чемпионат мира, у него на данный момент нету визы американской. А так мы хотели бы, чтобы он поехал. То есть дополнительный опыт не помешал бы даже, несмотря на то, что он достаточно хорошо выступил. Да. И на самом главном соревновании, это самое большое достижение на данный момент, разумеется, для Владислава Киреева, вообще попадание на Олимпиаду, ну и 25-е место. Теперь к Александру Мухину. Здесь результат похуже. То есть мы понимаем, что 52-е место. Александр, в принципе, всю дистанцию держался вот в этом районе. 51-е, 52-е место, ну, достаточно стабильно, но с другой стороны, что бросается в глаза? Во-первых, 4 промаха. Я, как понимаю, Мухин не стрелок. Наверное, посвятить зрителей, объяснить им, вот касаемо различий между Киреевым и Мухиным, какие были планы изначально на выступление этих спортсменов. Да. Во-первых, вот, стрельба не всем это удается. Это даже дается, кто с детства уже родился, у кого моторика развита и так далее. Вот дается стрельба, это настолько... с одного уровня начинает уже стрелять и готовиться дальше, ну, то есть тренироваться. А некоторым спортсменам они уже более низкого, то есть им не дано стрелять, но от этого момента, ну, то есть от этой процентовки начинает уже стрелять, то есть он тренируется. Мухин Александр, если взять статистику, то в прошлом году очень сильно прибавил в стрельбе, хотя на международном уровне это считается еще ниже. То есть у него 75-78% попаданий. Хотелось бы, у нас президент федерации задачи ставил, чтобы на 90 как минимум надо стрелять. Да, он нас мотивирует очень хорошо. Но к этому идет. На данный момент хочу сказать, что Мухин добавляет. Ходом он посильнее, чем Киреев. Но Кирееву дано стрелять. Он может стрелять. Насколько мне известно, Мухин — это в прошлом лыжник, да? По-моему, да. Вот говорили о том, что он перешел в биатлон в более позднем возрасте. То есть, наверное, понимает то, что перспективы в лыжном спорте имеются, безусловно. Но вот наладиться стрельбой и получится раскрыться в биатлоне. Как пришли к выводу вообще? Переманили? Или сам Александр понял, что в конце концов ему стоит попробовать себя именно в этом виде спорта? Это, можно сказать, это как семейная плеяда Мухиных. То есть там и мама, и отец,
спортсмены, лыжники. Отец вообще биатлонист. Он в свое время, вы же знаете же, Бёрн, Дальна и так далее. Uh-huh. Он с ними выступал. Он очень ярко выступал в юниорском возрасте. Он в раннем возрасте завязал, отец. И долгое время работал в лыжных гонках. В их составе, с сервисом и так далее. А постепенно у них был еще старший сын, Мухин Ринат. Он тоже неплохо выступал по лыжным гонкам. Он чемпион азиатских игр, по-моему, да, вот. Вот. Вот когда вот старший сын завязал, вместе с младшим сыном они перешли в биатлон. И пока все получается. Но опять, надеемся, что у Александра, во-первых, поправится дело вот как раз-таки стрельбой. Это, наверное, главные наши надежды. А вот если к женскому биатлону, как главный тренер, давайте прокомментируйте, пожалуйста, выступление Галины Вишневской. В сравнении с Киреевым, в сравнении с Мухиным, от Вишневской ожидали больше. Понятно, что все-таки это спортсменка, которая обладает большим опытом, значительно большим опытом. Для нее это не первая Олимпиада. И, ну вот, Вишневская уже, скажем так, отстреляла. Да. Вишневская, она вообще спортсменка более уникума. Ей вообще стрельба дано. Таких спортсменов тяжело находить. У нас, как говорится, в спорте надо спортсмена в первую очередь находить. А Вишневская, у Вишневской, да, действительно опыт очень большой. У нее третья Олимпиада уже. Хотя в первую Олимпиаду она как девушкой поехала, можно сказать, как Киреев тот же. И очередную Олимпиаду мы от нее ждем. Результаты еще не все потеряно, потому что в прошлом году на прошлых Олимпийских играх в Пхёнчхане она вообще на спринте была 30-й. Гонка преследования стала 20-й. Чем больше стрельбы для нее, тем лучше. Ну, то есть вот с ходом как раз-таки мы еще до студии это говорили об этом. То есть Вишневская хороший спринтер. Все в порядке у нее с ускорением, все в порядке с работой на короткие дистанции. То есть опять спринт, наверное, для нее, но это вот та самая дисциплина, где она должна себя проявить. Вот там, я как понимаю, вы ожидаете от Вишневской наиболее благополучного, что ли, выступления. Да, вы правы. Индивидуальная гонка, конечно, это ее фишка, которое уже прошло, она свое стрельнула один штраф. Но на спринте больше мы ожидаем, потому что у Вишневской последние годы мы знаем проблемы ее, над чем надо работать. Что именно? Опять? Ну, смотрите. Станция? Да. Мы бы хотели бы в будущем сезоне, будущий олимпийский цикл, если она будет дальше продолжать работать. То есть она тоже хочет... А с этим есть вопросы? Нет, ну она уже хочет быть матерью, может быть, через год, может быть, вернется. Мы ее точные планы пока не знаем. Сейчас сезон закончится, сядем, будем обсуждать со старшим тренером женской сборной, а также и мужской сборной старшими тренерами. Но мы знаем каждого спортсмена уже проблемные вопросы, не то что проблемные вопросы, даже не проблемные вопросы, минусы, в какую сторону нам идти. То есть у некоторых спортсменов, потому что мы проходим... в Австрии, например, в этом сезоне мы перед началом сезона прошли медицинское обследование по зонам интенсивности. И оттуда мы тоже берем результаты, которые, над чем мы можем работать. У некоторых спортсменов, например, по зонам интенсивности смотреть. У Вишневской, допустим, у Вишневской, сейчас мы к теме сразу не перейдем. Четвертая, пятая зона, например, у нее очень сильно развита. Если дальше, что значит четвертая, пятая зона? По зонам интенсивности, то есть это аэробная работа, анаэробная работа, понимаете. Четвертая, пятая зона, это где спортсмены выступают на соревнованиях. Они в основном, когда бегут, в четвертой, пятой зоне. Хорошо. Но для того, чтобы вот эту зону, чтобы увеличить, улучшать, надо также улучшать именно первую, вторую зону интенсивности. Это углубленные работы сейчас, если долго будем обсуждать. Первую, вторую зону, если будем улучшать, то есть это аэробная работа, это база, фундамент, то дальше можно спрогрессировать. И хотелось бы на будущее, чтобы у нас в Казахстане тоже, также, которые есть уже базы при Министерстве культуры и спорта, при Национальном олимпийском комитете, там про спорт, там какие-то эти, если все то соберемся. Это поможет спрогрессировать нам и совершить дальнейший рывок в
развитие результатов. Да, это да. поможет всем циклическим видам спорта. Хорошо. То есть это не только для биатлона, условно, для лыжников и так далее, да. и так далее. Это все может подойти. Один из последних вопросов. Насколько тогда удивительно для вас стало выступление Кентена Фиона Майе? Все-таки для него золото – это вот что-то особенное. Понятно, что неплохие выступления на этапах Кубка мира. Да и с Смольском Антонио, который взял серебро сегодня. Также мы то же самое можем употребить, но Абео стал третьим. Вот если подвести итоги небольшие. Смотрите, тут на данный момент у Био, у братьев Био, в основном у старшего, то есть Тари Био, у него всегда стрельба более стабильная. И последние годы он нарастил свой ход. То есть. А Тари, младший Био, Йоханнес Био, у него чуть-чуть со стрельбой были проблемы. А так как тут индивидуальная гонка, он пытался больше стрелять. Из-за этого, думал, он ходом не сильно добавлял. У него есть возможности. Хотя и Фион Майе Кантен, француз, он ходом неплохой. И плюс у него быстрая, четкая стрельба. То есть он надеялся на свою стрельбу и ходом не должен был отставать. И несмотря на эти два промаха, в принципе, тоже показатель, что убил, Кантен сумел финишировать. Первым, да. завоевать для себя важнейшее золото. Главное достижение в его карьере, разумеется, ему покорил. Макс, спасибо большое. Вы ведь не поехали в Китай, не полетели со сборной. Буквально дали возможность, что ли, другим специалистам попасть туда на главные игры четырехлетия. И, опять же, посетили нашу студию. Бүгін Бейжің Олимпиадасында конькимен жүгіруден ерлер арасындағы 1,5 метрлік қашықтықтың жүлделері сарапқа салынды. Қазақстан намысын Дмитрий Морозов қорғаған болатын. Жуырда 4 құрлық чемпионатында топ жарғаннан кейін мамандар Дмитрийден жақсы нәтиже күткен. Бірақ Бейжің төрінде отандасымыз алғашқы ондыққа да ене алмады. 1,5 қашықтықты 1 минут 47,1 секундта жүгіріп өтіп, 18-ші орынға тұрақтады. Енді Морозов 19 ақпан күні масс-стартта бақ сынайды. Ал нидерландық Келт Нойс қатарынан екінші рет олимпиада чемпионы атанды. Пхёнчхандағы жеңісінен кейін қызғалдақты елдің өкілі бүгін Бейжіңде алтыннан алқа тағын. Оның отандасы Томас Кролл өзінің алғашқы олимпиадасында күміс медальға ие болса, оңтүстік кореялық Ким Мин Сок қола жүлдені місе тұтты. Бір қызығы, бүгін 2002 жылы Солт-Лейк-Ситиде америкалық Дерек Пара орнатқан олимпиадалық рекорд екі мәрте жаңарды. Алғашында нидерландық конькимен жүгіруші Томас Кролл мәре сызығын 1 минут 43,155 секундта кесіп өтіп рекорд орнатты. Кейіннен Келт Нойс 1,5 шақырымды 1 минут 43,121 секундта бағындырып, олимпиадалық рекордтың су жаңа иесі атанды. Құрмет көрмен, бүгін конькимен жүгіру бәсекесінде отандасымыз Дмитрий Морозов өнер көрсетті, бірақ өкінішке қарай үздіктер қатарынан көріне алмады. Ендіше, қадірменді көрермендер, дәл осы сәтте Қазақстан Республикасының мемлекеттік жаттықтырушысы, әрине, конькимен жүгіру спортынан Кенжеш Сәрсекенова ханым студиямызда. Қош келдіңіз, Кенжеш. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Сізге рахмет, осында кешкелік тікелей эфирге келіп, енді бүгін Дмитрий Морозовтың өнерін көрдіңіз, тамашаладыңыз. Және екі рет Нидерланды елінің өкілі рекорд жаңартты. Бірінен соңынан бірін. Олимпиада рекордын жаңартты. Олимпиада рекорд. Сөйтіп, алтынды да сол жағалды. Күмісті де алды. Ал Дмитрий Морозовтың жалпы осы бүгінгі көрсеткен өнеріне қандай баға бересіз, сипаттап өтсеңіз? Біріншіден, бүгінгі күнге дейін конькимен жүгіру спортшылары 4 қашықтықты аяқтады. Бүгін еліміздің намысын қорғаған бір ғана спортшы Дмитрий Морозов 1,5 метр қашықтыққа шықты. Не айтып кетейін. Не жетпеді бүгін? Морозовтың, Дмитрийдің 1,5 метрлік қашықтықты айтып кетсем, бұл біздің конькимен жүгіру спортындағы ең қиын қашықтықтың бірі. 1,5 метр? Иә, 1,5 метр. Бізде спринттік қашықтық 500 бен 1,000 метр. Біз жалпы қысқа қашықтыққа жақсымыз, иә? Ал мына 1,5 метр орта қашықтық және стайлық қашықтық деп аталады. Ол әйелдер арасындағы 3,000 мен 5,000 метр, ал ерлер арасындағы 5,000 мен 10,000 метр. Иә. Соның ішінде Дмитрий осы олимпиадаға екі жолдама алған еді. Біріншісі ол 1,5 метр қашықтық,
енді екінші қашықтығы мастартта жүгіретін болады. Мына 1500 метрге келіп тоқталсақ, метрдің 1500 метр ол 3,5 айналым. Бірінші 300 метрді бастаған кезде жақсы бастады, жылдамдығы жақсы болды. Бірінші айналымында, екінші айналымында жақсы болды. Үшінші айналымда мәреге 400 метр қалған кезде күші болмай қалды. Енді бірақ та Дмитрийдің жарысын көрдім, техникасына мін жоқ. Мына жас біз өзіміздің спортшымыз, бірінші рет олимпиадаға барып отыр. Кішкене ғана күш жетпей қалды, абылай Дмитрий жақсы жүгіріп шықты деп ойлаймын. Жалпы Дмитрий енді қай жақта дайындалады? Бізде енді біз осыған дейін де айтып жүрміз, бұл конькимен жүгіру тек қана бір ғана жабық кешен бар, ол Алауда, Нұр-Сұлтан қаласында. Шетелге барып дайындық жұмыстарын жүргізе ме, әлде тек қана біздің елімізде өте ме дайындық бар? Әрине, бізде қазан айынан бастап Алауда мұз құйылады, сол кезде қазан айында Алауда жаттығады. Ал қараша айынан бастап бізде әлем кубоктары басталады. Сол әлем кубоктарының алдында біздің спортшылар сол шетелге барып, оқу-жаттығу жиынына бір 10-14 күн, 15 күн, 18 күн қатысып, сол келесі жарысқа дайындалып, сол жарыстарға қатысады. Бірақ Голландияға бармайды. Жоқ, әдейі Голландияға бармайды. Мысалы, мына қараңыз, Германияда Инцельде жарыс болатын болса, ол Голландияға ол не үшін барады? Сол мұзда машықтану керек, үйрену керек сол мұзға дегендей. Сол қай жерде жарыс болады, сол жерге барып, олар оқу-жаттығу жиынын өткізеді. Жоқ, енді Голландия дегенде әйтеуір осы конькимен жүгірудің барлығын солар жатыр ғой. Жаңағы мысалға олар бүгін үшінші алтынды алды. Сөйтіп олар Қытай Халық Республикасымен теңесіп, бірақ шведтер бір алтынап қайта көш басына Швеция шығып кетті. Негізі енді Нидерланд көп жүлдені жалпы барлығын дейікші, енді алтындардың барлығын осы конькимен жүгіруден алады. Оны өзіңіз де өткенде айттыңыз. Бұл жақтың бапкерлері, бұл жақтың жалпы спортшылары көп сыраша бермейді. Оның қалай дайындалатын көрсете бермейді, тіпті дайындық жұмысына ешкімді, тілшілерді де, камера, ешқандай арналарды кіргізбейді. Иә. Неге дейсіз ба? Мен айттым ғой, біріншіден бұл Голландияның ұлттық спорты. Екіншіден мына дене шынықтыру сабағы бар ғой? Бүкіл әлемде. Бұлар дене шынықтыру сабағына конькимен жүгіру спортын енгізген. Бала бірінші сыныпқа келген кезде не көреді? Әліппемен қоса конки алады. Конки алады. Конки тебет. Одан кейін мына сол жер неде Голландияда өте көп адамдар. Жасы да, орта жастағы да, қария да барлығы конки тебет. Бұлар голландықтар өзінің техникасын, сырын ешкімге айтпайды. Және де тағы да бір 5 олимпиада или 10 олимпиада ма сонда топ жарғылар келеді. Енді шынымен де, мысалы, бағана екінші орын алып қалды ғой, бірақ олимпиада рекордын жаңартқан Томас Крал, ол бірінші рет қатысып отыр олимпиадаға. Бірақ бірден 20 жыл жаңармаған рекорд жаңартып тастады деген, бұл не деген күш, бұл не деген бір қабілет деймін, не деген талант ол? Алдында сіздерге айтып едім ғой, мысалы, бұл олимпиада голландықтар үшін, міне, бүйтіп қарасаңыз, өздерінің чемпионаттарын бола, Голландияның ішінде чемпионат болады ғой, мына іріктеу жарыс. Іріктеу жарыс мына олимпиада ойындарынан да қиын өтеді. Ол жерде бір қашықтыққа 10 спортшы, 20 спортшы, сол мықтылардың мықтылары іріктеліп, мына үлкен ірі халықаралық жарыстарға қатысады. Олимпиадаға қатысады. Олардың ішкі жарысы олимпиададан да жоғары дейді өздері үшін. Енді оларда бәсеке бар, өзіңіз айтыңыз 20-30 деп. Дмитрий Морозов қатысты. Дмитрий Морозовтың біздің отанымызда бәсекелестері көп пе? Бізде құрамамызда, мысалы, таңдауға келген кезде осы конькимен жүгіру спортында біз енді әрине шертіп таңдай алмаймыз, жаңа Нидерланды команда секілді, бірақ бір айтарлықтай бәсекелестік, таңдау секілді бола ма? Иә, бізде мына ұзын қашықтық деп айтып кеттім ғой, және ерлер арасындағы стайрлық қашық 5000 мен 10000 метр. Сол 10000 метрде ұлттық құрама команданың ішінде қазір Виталий Шегелев деген спортшымыз бар. Баклашкин деген спортшымыз бар. Тағы да мына алдында айттым ғой, мен қазір бапкер болып жұмыс істеп жүрмін, Жанна деген құрбым екеуміз. 10 жылда дайындаған екі спортшымыз бар. Сағатов Бағдаулет пен және Ақжол Нұралы. Бұйырса, осы Дмитрий Морозовтарға бәсеке болатын осы біздің спортшыларымыз. Тамаша, құрметті көрермендер, біз осы жерде естеріңізге сала кетейік, біздің бүгінгі қонағымыз Кенжеш ханым
екі олимпиадаға қатысқан. 94-ші және 98-ші жылдары. Енді сіз бұл жақта жалпы олимпиаданы қалай өтеді, қандай қиындықтар болады, барлығын жақсы білесіз. Енді бірінші кезекте қазақстандық спортшыға деп айтайықшы, олимпиадада осындай 4 жылдың басты додасында ең бір кедергі болатын, ең бір қиын болатын бір мәселе бар ма? Шетелге шыққан кезде. Дайындық барысында барлық жағдай жасала ма? Мынау жаңағы енді әр түрлі мәселе болды. Жатын жері болсын, тамағы болсын, жүріп тұру деген секілді. Олимпиадашыларға бар жағдай жасалады, әлде әр түрлі? Жоқ, жасалады. Өйткені біздің спорт түрі Европаға жақын ғой. Конькимен жүгіру спорты. Европада өздеріңіз білесіздер. Барлығы ылғи да бәрі өзінің орнында, бәрі жақсы. Біздің спортшыларда ешқандай мін нелер болған жоқ. Барлық жақсы. Енді жақсы, бүгін енді Нидерланд жалпы алтын алып жатыр. Басқа елдерде де енді чемпионда жаңа Швецияны айтып жатырмыз, Қытай Халық Республикасы, Ресей де алтын алып үлгерді. Енді осы ретте студиямызда қазір әріптесіміз әр елдің чемпиондарына, жүлдегерлеріне қандай сыйақы беріледі, сол туралы ақпарат дайындады. Ендеше Айбекке сөз кезегін берейік, содан кейін әрі қарай сұхбатын жалғастырамыз. Рахмет. Жарыс жолына шыққан спортшы жоғары нәтиже көрсетіп, елімнің туы желбіреп, әнұран шырқалса екен деп армандап, алдына мақсат қояды. Ал жеңіс тұғырына көтерілген спортшыға әр елдің тағайындаған сыйақысы бар. Бүгінгі айдарда осы жөнінде тарқатып айтып берсем. Жеңімпаз мен жүлдегерге ең көп сыйақы төлейтін ел Сингапур. Оңтүстік Шығыс Азия мемлекетінің билігі алтын медальға 1 миллион Сингапур долларын беруге әзір. Бұл шамамен 744 мың ақш долларына тең. Екінші орында Қазақстан, біздің мемлекетте чемпионға 250 мың ақш долларын берсе, күміс жүлдеге ие болғандар 150 мың доллар, қола үшін 75 мың доллар ақшалай сыйақы қарастырылған. Үздік төрттікке енген спортшыға 30 мың доллар, бесінші орынға 10 мың доллар, алтылыққа енген атлет 5 мың ақш долларын еншілейді. Енді үздік үштікті түйіндейтін бұл Малайзия мемлекеті, мұнда бірінші орынға 236 мың доллар, күміске 71 мың, қола медаль үшін 24 мың ақш долларын бермекші. Енді осы уақытқа дейін орын алған қызықты жағдайларға тоқталатын болсақ, Үндістанда жүлде алған спортшыны тіпті бапкерлік қызметке дейін тағайындаса, Нигерия мен Сенегалда спортшының жүлдесіне қарай ірі қара малын тартып өткен. Енді 24-ші қысқа ақ ойындарында Сенегалдан спортшы болмаса, Нигериядан келген шаңғышы Самуэль Икпефан жоғары нәтиже көрсетіп, сиырдан үмітті. Бүгінге осы, әріптес кезек өзіңде. Я құрметті көрермендер, жалпы әр елдің салты басқа, иттері қара қасқа дегендей ғой, енді әр түрлі сыйақы беріледі. Оны көріп жатырмыз, жаңа сиыр дегенді әңгімелер естіп жатыр енді. Ол спортқа, жүлде алуға деген құлшынысын арттыру ғой енді бір жағынан. Енді мынадай мәселе бар. Ол мәселе дегенде енді біздің өзге де спортшыларымыз бар. Олар енді Екатерина Айдова мысалға шықты, Надежда Морозова өз өнерін көрсетті, және мынау Денис Кузинге де сенім артамыз, қалай дегенмен де тәжірибелі Иван бар, енді қосылған олимпиада ойындарына. Бұл жерде енді біздің спортшыларымыздың өзіңіз айтқандай ең бір жақсы өнер көрсететін қашықтығы ол 500 және 1 шақырым. Біздің енді Екатерина Айдова жайлы айтайықшы, алдағы уақытта қалай ойлайсыз, бір жүлделі орыннан көрінуге 500 метр қашықтықта мүмкіндік бар ма? Катя туралы айтсам, 500 метрліктен қарағанда Катяның 1000 метрлігі жақсы. Жақсы. Иә, 1000 метрлігі. Енді Құдай қаласа дейміз енді, бұйырса, өз өнерін көрсетіп, бізді елімізді бір жақсы нәтижемен қуантар деп ойлаймын. Мен былай сұрағым келеді сізден, оның қарсыластары сапында нидерландылықтар бар ма, мықты-мықты дейтін? Әрине. Онда қиын болады жүлде алуға нидерландылықтар болса. Енді әр спортшы олимпиадаға барған кезде жай ғана барып келмейді ғой. Әр спортшы армандайды. Жүлделі орынға табан тіресем, олимпиада чемпионы болсам деп. Мысалы, мына 1500 метрлік қашықтықта елдер арасындағы 30 спортшы қатысты. Сол 30 спортшыда медаль аламын дейді. Бірақ жиынтық қана медаль бар ғой. Ұшақ медаль, бір жиынтық қана медаль бар. Барлығы алғысы келеді. Барлық таласады. Иә, барлық таласады. Дмитрий Морозов қатысқан жарыста бағана 29 спортшы финалда. Енді финал деп айтылмайды, жақсы жарыс, иә. 29 адам жүлдеге таласып, соның үшеуі ғана алады. Қалғаны өтініш қарай бос қайтады. Абылай олимпиадаға барлығы жүлде алсам екен, чемпион болсам екен деп барады ғой. Өйткені өзіңіз білесіз, олимпиадаға деген қанша спортшылар тер төгеді, оңай емес. Оңай емес. Енді Денис Кузин жайлы қандай пікірдесіз? Жалпы оның мүмкіндігі қаншалықты?
Денис Кузинді айтып кетсем, ол тәжірибелі спортшы, өздеріңіз білесіздер, 2013 жылы әлем чемпионатының жеңімпаз атанды. Өз Денистің тәжірибесіне сенемін енді. Алла қолдасын деймін. Қазір бабында ма? 2013-тен кейін енді біраз уақыт өтті. Осы олимпиадаға дейін, алдында да айтып кеттім ғой, өте көп жарақат алды ол спортшымызда. Әр спортшымызға оңай емес. Енді бар күшін салады деп ойлаймын. Енді соңғы сұрақ болсын, біздің жаңағы аймақтарда, біз елімізде бір ғана жабық кешен бар деп, бірақ аймақтарда салыну, жоспарлануда деген хабар естіп жатырмыз. Сол жайында айтып өтсеңіз. Өңірді қалай қамтып жатырсыздар? Конкимен жүгіру спортын. Конкимен жүгіру спорты еліміздің 7 өңірінде және 2 қаласында дамыған. Мына Алматы мен Астана қаласында Азия ойындары өтті ғой. Сол кезде мына тамаша алау мұзайдынын салып берді бізге үкімет тарапынан. Сол жерде қазір көп деген спортшыларымыз айналысып атыр. Және де бір айта кетерім, осы алдында Нұрсұлтан қаласының спорт және дене шынықтыру басқармасының басшысы Ерғалиев Самат Серханұлына алғысымды айтқым келеді. Өйткені осы Астана қаласындағы жас спортшыларға, нәтижесі бар спортшыларға көп деген көмек көрсетті. Ол өз басынан өтті. Өйткені бағана айттым ғой, жаңа екеуміздің шәкірттеріміз Қазақстан Республикасының чемпионы атанғаннан кейін жыл сайынғы жалақы алады ғой спортшылар. Жалақыға қойып берді. Және де спортшыларымызға құрал жабдықтар алуға көмектесті, велосипедтерін жөндеп берді. Бұған ғана көмектеспей, бір қысқа уақытта жұмыс істеді ғой. Соның ішінде қаламызға көп деген жұмыстар атқарды. Мысалы бүйтіп қарасаңыздар, Нұрсұлтан қаласының тұрғындарына сенбі сайын мына Меганың қасында ашық мұз алаңдары бар ғой. Сол жерге конькимен жүгіру спорт жаттықтырушыларын сенбі сайын сол жерге бізді барыңдар деп айтып насихат жасайсыздар. Насихат және де қала тұрғындарына мастер-класс өткізетінбіз. Тамаша. Сізде бабыңызда болып тұрсыз ғой мастер-класс жасайтындай. Сондай мастер-класс жасатып, жақында бір естідім. Самат Серханұлы келгеннен бастап бокс пекен, күрес пекен, біз подвалда жаттығу жасап жүруші едік деп Самат Серханұлы бізге басшы болып келгеннен кейін көзіміз ашылып спорт залдарға шықтық дегендей айтып жатыр. Ал мына біздің тікелей конькимен жүгіру спортына келсек, қазір мына өңірлердің тарапынан Қазақстанымыздың үш ірі қалаларында, Павлодар қаласында, Шығыс Қазақстан облысы Семей қаласында, Солтүстік Қазақстан облысы Петропавл қаласында жабық нысандар салынайын деп жатыр. Тамаша. Біріншіден, екіншіден мына Самат Серханұлы қазір өзіңіз білесіз, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрлігі спорт комитетінде төраға болып жұмыс істейді. Жақында тағайындалса да мына комитет тарапынан комиссия құрып Ақмола облысына барып қайтыпты. Ақмола облысына барған кезде қысқы спорттың даму барысын қарап, қандай жағдайлар керек, қадағалап қайтты. Оны бізге былай қарасақ, бүкіл резервті қысқы спорт болмасын, жазғы спорт болмасын, бүкіл резервті бізге өңірлер береді ғой. Соны қадағалап жұмыс істеп жатыр. Спорт комитетінде және Самат Серханұлы, Серік Маратұлы деген білімді басшыларымыз жұмыс істеп жатыр. Спортқа жанашыр басшыларымыз жұмыс істеп жатыр. Енді қысқы спорт ары қарай дамиды деп ойлаймын. Және де Нұрсұлтан қаласының тұрғындарына айтып кетсем, бізде Нұрсұлтанда тамаша алау мұзайдыны бар. Қазір міне сын жүріп жатқан шығар, қысқы спортқа неге қара көз бауырларымыз бармайды деп осы сұрақты, мәселені көтеріп кетейін деп жатырмын. Бұл сұрақты мен сіздерге қойғым келіп тұр, құрметті ата-аналар. Балаларды беру керек дейсіз ба? Неге балаларыңызды бермейсіздер? Егер сіз балаларыңызды бермесеңіздер, біз кімдерді тәрбиелейміз? Тамаша. Енді осы олимпиададан кейін, осы сіздің айтқан өтінішіңізден кейін, мүмкін алдағы уақытта, мүмкін ертең
сіздердің шәкірттеріңізде қатар көбейетін шығар. Енді сіздің студиямызға келіп, ойыңызды ашық айтып, спортшыларға баға беріп, міне, уақытыңызды бөлгеніңізге рахмет. Алдағы жұмысыңызға тек қана сіздерге сәттілік тілейміз. Рахмет, сау болыңыз. Қадірменді көрермендер, жалпы бұл олимпиада ойындарында жарыс, әрине, медальға талас, жүлдеге талас, чемпиондық атану өз алдына. Дегенмен олимпиаданың ашылу салтанатында кез келген спортшы өз елінің байрағын ұстап, өз елінің көшбасшысы болып шыққанды әрине қалайды, ол үлкен бір керемет көңіл күй сыйлайды. Ендеше осыған дейін, осы олимпиадаға дейін де Қазақстан құрамасының, Қазақстанның көк байрағын кімдер алып шықты, арнайы дайындаған сюжетіміз бар, тамашалайық. 1994 жылы Лили Хаммерде өткен ақ ойындарға Қазақстан алғаш рет тәуелсіз мемлекет ретінде қатысты. Сол уақытта еліміздің туын трамплиннен секіруші Қайрат Бекенов алып шықты. Наганада өткен келет 4 жылдықтың басты бәсекесінің ашылу салтанатында туыстап шығу мәртебесі Норвегия төрінде ел әнұранын әуелеткен шаңғышы Владимир Смирновке берілді. Владимир Смирнов өзіне артылған міндетті зор жауапкершілікпен атқарды. Ал 2002 жылы Солт-Лейк-Ситиде өткен қысқы олимпиада ойындарында еліміздің көк байрағын алып шығу конькимен жүгіруші Радик Бекчентаевқа табысталды. 2006 жылы Туриннің Олимпико стадионында өткен 20-шы қысқы олимпиада ойындарының ашылу салтанатында ту алып шығу мәртебесі хоккейші Александр Корешковқа бұйырса, биатлоншы Диас Кенешев 2010 жылы Ванкуверде өткен ойындарда байрақты көтеріп жүріп өтті. Ал 2014 жылы Сочиде өткен 4 жылдықтың басты додасында ел туын шаңғышы Ердос Ахмадиев көтеріп шықты. 2018 жылғы қысқы олимпиада ойындарына Қазақстан атынан спорттың 4 түрінен 44 спортшы қатысты. Ойындардың ашылу салтанатында Қазақстан туын әлем кубогы кезеңдерінің жеңімпазы шорт-трекші Абзал Әбжіғалиев алып шықты. 24-ші қысқы олимпиада ойындарында Қазақстанның байрағын шорт-тректен Қазақстан командасының көшбасшысы Абзал Әбжіғалиев екінші рет байрақты көтеріп шықты. Бұл жолы жалғыз емес, конькимен жүгіруден 4 құрлық чемпионы Екатерина Айдуамен бірге шықты. Спортшыларымыз ел абыройын жоғары деңгейде қорғайды деп сенеміз. Олимпиада ойындарда күн сайын қызықты оқиғалар және рекордтар тіркелуде. Бүгіннің өзінде, мысалы, конькимен жүгіру спортында Нидерланд елінің екі спортшысы бірінен соң бірі олимпиада рекордын жаңарып, соңы 2002 жылы тіркелген рекордты араға 20 жыл салып, екі спортшы бірден жаңарып тастады. Және қызықты оқиғалар өте көп болуда, әр спорт түрінде бапкерлер арасында, ойыншылар арасында, олимпиадашылар арасында да түрлі оқиғалар өтіп жатыр. Ендеше сіздер үшін бір топтама дайындап қойдық, бірге тамашалап алайық. Бейжің олимпиадасындағы рекордтар мен қызықтар жөнінде тарқатып айтсақ. Бүгін ерлер арасындағы қысқа бағдарлама бойынша мәнерлеп сырғанау сынында қазақстандық спортшылар өнер көрсетпесе де қазақ әуені Бейжің төрінде шырқалды. Латвиялық мәнерлеп сырғанау шебері Денис Василис Абай атамыздың айттын сәлем қаламқас әнінің ырғағымен өнер көрсетті. Дәл осы бағдарламада америкалық Нейтан Чин олимпиада чемпионы атанды. Оның өнерін төрешілер 113-те 197 ұпаймен бағалады. Бұл жаңа әлемдік рекорд саналады. Ал кеше нидерландтық конькимен жүгіруші Ирен Вюст олимпиада ойындарындағы 6-шы алтынына қол жеткізіп рекорд орнатты. Бейжіңдегі 1,5 мың метрге жүгіру сынында ол 1 минут 53-те 128 секунд уақытын тіркеді. Ең алғаш спортшы 2006 жылы Турин олимпиадасында 3 шақырымға жүгіру жарысында алтыннан алқа таққан. Сосын 2010 жылы Ванкувер олимпиадасында 1,5 шақырымға жүгіру жарысында. Сочиде 3000 метрге және командалық сында. Ал осыдан 4 жыл бұрын Пхенчханда 1,5 метрге жүгіру сынында олимпиада чемпионы атанды. Ресейлік мәнерлеп сырғанаушы Камила Валиева еркін бағдарламада 1-5 олимпиадалық рекорд орнатты. Камила ақ ойындарда әйелдер арасында төрттік элементті орындаған тұңғыш спортшы. 15 жастағы мәнерлеп сырғанаушы еркін бағдарламасында 1-4-тік сальхов элементін, 4-тік тулып, 3-тік тулып каскадын орындады. Ол бір бағдарламада 2 4-тік элементті, 3-тік акселді секірген алғашқы мәнерлеп сырғанаушы.
сондай-ақ Валиева қысқы бағдарламасы үшін 90-118 ұпай жинап олимпиада рекордын жаңартты. Қысқа олимпиада ойындарының бағдарламасындағы жылдам құлдилау жарысында француз тау шаңғышысы Жоан Кларе 41 жасында олимпиаданың күміші лигер атанды. Ол ақ ойындардағы тау шаңғы спортының 98 жылдық тарихында жүлде алған ең жасы үлкен спортшы. Жоан Кларе шаңғымен сағатына 139 шақырым жылдамдықпен төмен қарай сырғанаған. Тағы бір қызықты ақпарат. Олимпиада медалына дейін оның қоржында супергиганттан әлем чемпионатының күміс медалі ғана болған. Француздық спортшы бұл жүлдесіне осыдан 3 жыл бұрын, яғни 38 жасында қол жеткізді. Сол сияқты тау шаңғы спортынан 42 жастағы Сара Шлеперде өзінің 6-шы олимпиадасында бақ сынап жатыр. Бұл спорт түрінен бұрын тек 2 спортшы ғана 6 рет ақ ойындарға қатысқан екен. Оның бірі мексикалық Хубертус фон Гогенлойе болса, екіншісі Лихтенштейн спортшысы Марко Бюхель. Негізі, қысқа олимпиадаға қатысу бойынша нағыз рекорд неміс конькишісі Клаудио Пехштайнға тиесілі. Ол осымен 8-ші олимпиадасына қатысып жатыр, 5 түркін олимпиада чемпионы. Осы Бейжіңдегі ақ ойындар аяқталған соң 2 күннен кейін 50 жасқа толмақ. Көптеген жанкүйерлер осы Бейжіңдегі спорттық нысандарға жоғары баға беріп, өздерінің пікірлерін айтуда. Және менің әріптесім Сандуғаш та осы спорттық нысандарды барынша зерттеп қадағалаған еді. Ертең біздің жарыс жолына шығатын тау шаңғы спортынан Александра Троицкая Яньцин тау шаңғы орталығында өнер көрсетеді. Ендеше осы Яньцин тау шаңғы орталығы жайында Сандуғаш өзің баяндап берсең. Рахмет, әртестер! Яньцин ұлттық тау шаңғы орталығы Сяо Хайто тауының ең биік шыңында орналасқан. Тау шаңғы орталығында жалпы ұзындығы 21 шақырым болатын 7 шаңғы жол бар. Олардың 3-ші жарыстарға, ал 4-ші жаттығуларға арналған. Желдеткіш формасына ұқсайтын олимпиадалық стадионда тау шаңғы спорт жарыстары өтеді. Мұнда жарыстарды 5000 көрермен тұрып, ал 3500 адам отырып тамашалай алады. Яньцин ұлттық тау шаңғы орталығында биіктік айырмашылығы 900 метр болса, ең ұзын трасса 3 шақырым. Бұл олимпиадалық стандарттарға сай келетін Қытайдағы ең алғашқы тау шаңғы орталығы, сондай-ақ әлемдегі ең қиын алаңдардың бірі. Кешенде жалпы ұзындығы 10 шақырым болатын 9 аспалы және 2 тіркеу жолы бар. 2013 жылы 28 сәуір күні Сяо Хайто тауы және орталықтың салынатын орны ретінде белгіленді. Және олимпиадалық кешеннің құрылысы 2021 жылдың маусым айында аяқталды. Қысқа олимпиада ойындарынан кейін тау шаңғы орталығының жұмыстарын ары қарай жүргізу және оны тау спорты мен демалыс саябақтарына айландыру жоспарланып отыр. Сонымен қатар жыл 12 ай бойы аспан астында жаттығуға мүмкіндік беретін алаң ретінде пайдалануға болады. Менде әзірге осы, әріптестер. Перед анонсом соревнований давайте обратимся к медальному зачету, ведь можно подвести локальные итоги Олимпиады в Пекине. Лидирует пока, конечно, сборная Швеции. У скандинавов на данный момент 4 золотых медалей, 1 серебро и 1 бронза. Они на чистом первом месте. Дальше располагаются Нидерланды. У них 3 золота, 3 серебра и бронза, ну а замыкает тройку сборной Китая. Но хотя это достаточно условно, потому что делят они эту строчку с командой Германии. У них 3 золота и 2 серебра. Собственно, вот такие вот результаты на данный момент. И давайте теперь уже, друзья, к анонсу. К анонсу. Ну а вот сейчас всю десятку вы можете видеть на своих экранах. Тут и сборная Норвегии, здесь и Олимпийский комитет России. Казахстан пока ни одной медали не завоевал. Надеемся очень скоро, что мы окажемся хотя бы в числе команд, которые из сборных, которые завоюют такие и заберут медали на Олимпиаде в Пекине. Давайте к анонсу предстоящего дня. Начнем с горнолыжного спорта. Александра Троицкая выступит завтра. Также в лыжном двоеборье Казахстан будет представлен в лице Шенгиса Ахпарова. В шорт-треке Денис Никиша и Адиль Галиахметов выступят на дистанции 1500 метров. Ну и Ольга Тихонова на 1000 метров. Так что надеемся. И опять же, с шорт-треком у нас связаны особые, конечно же, надежды. Надеемся, что парни подведут, парни и девушки, разумеется, завтра. Я құрметті көрермендер, жалпы бүгінгі сынға түскен қазақстандық спортшылардың өнерін бір шолу жасап өттік. Ертең де құрметті көрермендер, біздің
жерлестеріміз сынға түседі. Ендеше ұлттық арнадан және Қазспорт арнасынан біздің спортшыларымызға жанкер болыңыздар. Және Бейжің 2022 студиялық бағдарламамызды өткізіп алмаңыздар. Қазақстан тек қана алға.